Қайырлы күн, қадірменді бірімізденушілер, ұстаздар, оқушылар. Бүгін сіздермен бірге Алла қаласа мың бір есеп шығару жолымен атты кітабының ішінен жалпы QR кодты қалай қосамыз. Ол үшін не істейміз? Ол үшін бірінші мына Play Market-ке кіреміз. Play Market-ке кірген соң біз мына жерге QR код деп жазамыз. QR код сканер десеңіздер. Сонда сізге бірнеше мынандай штрих кодтарды шығарып береді. Енді сізге қайсысы керек, өзіңіз мына жерден тауып аласыз. Мысалы, маған 5-те 9 мегабайттық сканер керек деп алайық. Енді оны не істеуіміз керек? Установить деп басасыз. Установить деп басасыз. Сосын бұл не істейді? Телефоныңызға установить етіледі, яғни скачать етіп аласыз. Скачать етіп алған соң скачать етіп алсаң, установка жасалып жатыр қазір. Установка жасалған соң біз оны не істейміз? Қазір біраз секунд күтеміз. Установить етілді. Установить етілген соң шығып кетсеңіз болады, немесе открыть десеңіз де болады. Мен шығып кетейін, ол қай жаққа установить етті, мына жерде тұр екен. Енді осыны ашам. Ашқан соң разрешить дейсіз. Мына қараңыздар, мына қышқылдар деген тақырып, мынаны сканерледім. Мына QR кодтың QR код сканерледім, жоғары жағынан YouTube-тың несі шықты, ссылкасы шықты. Осыны бассаңыз, менің YouTube каналымдағы ссылкасы ашылады. Мына жерде реклама бар, рекламаны өткізіп тастасаңыз да болады. Пропустить дейміз. Мына жерде менің және есептің шығару жолымен осы жерде көрсетіледі сізге. Түсіндіре алдым деп ойлаймын енді. Аллах тағала осы кітапты пайдалы кітап қылсын, Алла қаласа. Мың бір есептінде осындай видео жол, яғни видеомен түсірілген есептерді шығару жолымен көрсетілген. Ал онда сәттілік баршаңызға. Ізгі ниетпен осы кітаптың авторы Баймұрат Анарбекұлы. Сау болыңыздар.